Олар екі түрлі ойлайды, екі түрлі қорытынды шығарады, екі түрлі шешім қабылдайды. Өйткені ер мен әйелдің болмысы жаратылысынан өзгеше қалыптасқан. Әдетте қыздар аяқ киімінің жайсыздығын сезінсе, артына қарай мойнын бұрып аяғын көтереді. Ал жігіттер қауымы бірден алға еңкейіп, тұрған орнында аяғын тізесіне қойып, алма кезек қарайды. Немесе былай жасайды. Қыздар көп жағдайда қолдарының бос болғанын қаламай, сондықтан міндетті түрде сөмке, қолғап немесе телефон ұстап жүреді. Ал жігіттер керісінше, қолдарында зат тұрса, өздерін ыңғайсыз сезінеді. Қыздар көңіл ауған дүниені көру үшін жай ғана мойнын бұрып қарайды. Ал жігіттер денесін 180 градусқа бұрып қарауға ерінбейді. Ер мен әйелдің алғашқы таныстығындағы амандасуларының өзінде де өзгешелік бар. Мысалы, қыздарға қарағанда жігіттер қолды қаттырақ қысып амандасады. Кейде тіпті қолын жіберуді ұмытып кетеді. Мүмкін қолын жіберерсіз? Кешіріңіз. Жүріңіз. Ер мен әйелдің дастархан басындағы басты ұқсастығы екеуде аяғын бір-біріне параллел етіп қоя, немесе айқастырып отыра. Алғашқы кездесуде жігіттердің қой аузынан шөп алмас момын, салмақты болып көрінуі қалыпты жағдай. Ондайда қыздар бірінші болып сөз бастап, ортаға ой тастауының еш әбестігі жоқ. Енді сізде бір әңгіме айтсаңшы, бағанан бері мен сөйлеп отырмын. Десе де, әйелдер ерлерге қарағанда күніне үш есе көп сөйлейді. Мұндайда жігіттер жағы тізгінді өз қолына алып, әңгімені басқарнаға бұруының да еш әбестігі жоқ. Десе де, қыздар қауымы ер адамға қарағанда екінші тарапты мұқият және ұзақ тыңдай алатын артықшылыққа ие. Бірақ қыздың мүлдем үнсіз отырып қалуы да жігіттер үшін жақсылық емес. Ол сіздің кей қылықтарыңызды ұнатпай отыруы мүмкін. Ер адам қызығушылық танытқан қызының нөмірін сұрап алады. Бірақ өз нөмірін беруді қаламайды. Мен саған өзім хабарласам деген сөз осыдан шыққан. Әйелдер көптеген түсті ажырата алатын қабілетке ие. Ал ерлер тіпті жасыл мен қызылдың өзін ажырата алмауы мүмкін. Есесіне ерлердің көзі қараңғыда жақсы көреді. Айтпақшы, жігіттер, егер қыздар кездесуге боянбай шықса, уайымдамаңыз, ол сізді жақын тартқаны. Біз тек жақын адамдарымызға ғана бояусыз көрінеміз.